Барлығыңызға сәлем бердік. Бүгінгі конференция, бұл керемет конференция түсінген адамға. Өйткені бүгін Әлекен, қазақтың ойшылы Әлихан, Бөкейхан мен Хан Алтай бірігіп тұр. Хан Алтайды бүкіл алаштың елі ең содан тараған, бұны Мағжан жазған. Ал енді менің баяндамам бұл Әлихан Бөкейхан философиясы деп аталады. Бұның бәрі оқитын емес. Түсіндіріп қысқа жүйелеп айтайын философ ретінде. Ең бірінші мына үлкен ғалым Әлиханның бүкіл Әлекеңнің бүкіл шығармасын зерттеп жинақтаған Сұлтанхан Мырзаға үлкен рахмет. Мынау Әлихан Бөкейхан философиясы энциклопедия жарық көргенде көп философтар жазған мақаланың ішінен менің 11 беттік Әлихан Бөкейхан философиясы деген мақаламды сол энциклопедия жарық көрген. Екіншіден интернетте Әлихан Бөкейхан философиясы деген тұр, қарауларыңызға болады. Өйткені бүкіл 11 бетті қазір оқитын емес, ол тұтас феномен. Үшіншіден осы 20 жылдан бері, алдында 10 жыл осы Семейдегі Алаштың астанасында Алаштану ғылыми зерттеу орталығын басқарған кезде мен сол Алаш философиясының зерттелу керек екеніне қатты мән бердім. Өйткені кей кезде бізде мынандай түсінік бар. Егер де біз белгілі бір пәнді білмесек, белгілі бір тақырып, объекті болмаса, ол жалпы мына дүниеде жоқ сияқты көрінеді. Сондықтан да қазақ философиясының ең арналы саласы ол Алаш философиясы. Осы жасыма қарама 2 жыл бұрын мына Лев атындағы университетке түсіп, Алаш философиясынан қорғадым. Дихан Мырза жақсы айтып кетті, академик. Мынау Абайдың жылы былтыр өте жауапты жыл болды. Мемлекет басшысы Абай музейі ғылыми танымдық орталыққа айналу керек деді. Міне соған байланысты жұмыс істеп жатырмыз, оның бәрі есеп емес. Менің айтайын дегенім сол Алаш философиясына қатысты әңгіме болғанда, кейінгі кезде тәуелсіздік алғанда, тіпті тәуелсіздік алмаған қиын кезде Қазақстан қазақ философиясы деген түсінік болмаған. Бізде Қазақстан философиясы деген жарымжан түсінік болған. Тіпті ең үлкен академик ағамыз соны қиын 90 жылдары былай дейді. Жабайхан Абдезин ағамыз мен көп араласқан. Сол кісі айтады. Ұлттық философия сол жылдары Шәкәріммен бірге келмеске кеткендей болды. Идеологияның пәренжесін бетке жаптық дейді. Міне сондықтан да енді Алаш философиясы, Әлихан Бөкейхан философиясы дегенде бұл ұлттық сананың тұтастығын көрсетеді. 30-шы жылдары, біздің осы 30 жылда тәуелсіздік философиясын біраз зерттей бастады. Бірақ ол жаңалықтық көрсетті. Неге десеңіз, еркіндік фәлсапасыз Алаштың бұл болмайтын еді. Әлихан философиясы дегенде Әлихан Бөкейхан. Бірақ нәрсеге тоқталғым келіп тұр. Мәселен, барлығымыз жиі айтатын жұртына жұртына қызмет қылу білімнен емес мінезден дегенді. Бәріміз айтамыз. А бірақ осында не айтты дегенде ар жағына үңілсек мынандай сөз айтты Ахан Әлекен. Адам баласы қылып жүрген іс ақыл ой болып табылады. Адамды бала тапқандай қинап сөз сөйледі. Я жазылады, ақыл сөз соңынан іске айналады. Не жұмыс қылсақ та ол үшеу. Ақыл сөз іс сырат көпірінен өткендей болады дейді. Яғни жаңа айтып отырған әр мәселені айтып келіп сол мақаласында бүйтеді. Көп оқыса, зейінді болса, білімді болма. Мінезі жақсы бола ма, жаман бола ма, бұны Құдай білер дейді. Неше түрлі залалды пәлені. Қазақтың мінезі бұзық орысша, мұсылманша хат білгендерден көріп жүр дейді. Не көрдіңіз бе? Сондықтан да соны айтып-айтып келіп, ең сөзіне мынандай сұрақ қалдырады. Бұлар өзге қазақтан білімді, білімнен жақсы мінез шықса, бұл қалай дейді. Бұндай мәселені Шәкәрім де қойған. Адам баласының мінезге өзгермек деген адамға тілін кесем деп хакім Абай да айтқан, қысқасын қайырып айтқан кезде бүгінгі алаштану ғылымы 30 жылда таудан аққан тасқын судай болып дамыды. Әрине құжаттар табылып жатыр, нақтылы деректерді айтамыз. Ендігі кезең алаштану ертіс құсап байып пен ағып терең оймен жүретіндей кезеңге келді. Яғни ендеше
Sol kezdin özünde sonu Lavuşni komünizmde okuzunun kezde biz bilemiz. Buna kez gelgen meselenin özünde bunanday mesele Aleken Bılay deydi bir makalasında. Lenin joldaşlarımen nemiş aldagan bolup çıktı. Özü kolga tüspe Germaniyaga karşı ketse gerek. Bir neşe joldaşı abaktıga alındı. Sotka verildi deydi. Sütete onun bükül istep oturganın Kazak'tan cevabı, cana Tursun ağamız ayıp etkendi. Jer meselesine gelgendi. Onu oylanbay bolmaydı degen. Osının bari tutastırıp aytkanda biz Alaştın köşemin oyşıl dep tanıymız. Sonduktan da bugünkü tanda Kazakistan emes, Kazak felsefası zettiletin kün keldi. Kazak felsefasının asa arnal salası Alaş felsefası. Al Alaş felsefasının lideri kim dese onu Alihan Bökeyhan deymiz. Sözümün ayağında aytayım deyip oturganım. Bunu jalpı Orıs ayımı degende jalpı aytı kanı men jayabinde. Orıs'tın özümün adayımine Orıs filosofiyasına katı den koyup özlerinin şatasqanın bilip otur. Eğer de oy düzülmese, başka düzülmeydi. Sonduktan da bugünkü tövülsiz Kazak elinin sanası tutas bütün bolu için Kazak'ka Alaş filosofiyası gerek felsefası. Onun için de Alaş'tın altlarının felsefesi gerek. Sonun üç tarmağın bılay deyip bölüp jüylep berip edilmeli. Alaş'tın sayesi filosofiyası, Alaş'tın bilim filosofiyası, Alaş'tın kılım filosofiyası deyip. Sonduktan da bolaşakta arnasıken Alaştanudun salası Alekenderdin felsefesi bulmak. Tıngdağandarınızga rahmet.